Атырауда Жайық өзенін қырылған балықтардан тазарту жұмысы жалғасуда. Балықтардың жаппай қырылу дерегі өткен жылдың 90-да болған, су маржандарының неден уланғаны әлі де нақтыланған жоқ. Бұл жағдайдан жеке шаруашылықтарда шығынға белшеден батты, бекіре сүретін бір ғана шаруашылықта 36 мың қызыл балық қырылып қалды. Бір айдан астам уақытта жалпы жайықтан 101 тонна балық өлексесі шығарылған. Бұл балықтардың еті тағам ретінде пайдалануға жарамсыз, сондықтан бірде-бір бекіре дүкенге жіберілмейді. Қазір арнайы құжат жасақталуда. Құжаттар дайындалысымен барлық балық жойылады.